Alpavlar oblasında dendi dakıldarda jinaudı 42'nin soğuna deyin ayaqtap josparlanıp otur. Kazır kezde şarvalar 70 000 gektardan astam aumaqtı orup 65 tonna astıq jinadı. Atalmış nauqan oblıstık akımdıkta ötken aparat kengesinde aytıldı. Быйыл Павлодар облысындағы дәнді дақылдардың аумағы 873 мың гектардан асады. Бұдан бөлек өңір фермерлері 266,8 мың гектар аумақта майлы дақылдарда жинауларға қажет. Күтілетін жалпы астық жинау көлемі 778 мың тоннаны құрайды. Өнімділік гектарына 8,9 центнер. Майлы дақылдар бойынша 127 мың тонна жинау жоспарлануда. Орташа өнімділік гектарына 4,7 центнер. Көкөніс 252 мың тонна, дәнді дақылдардың ең жоғарғы шығымдылығы Успен ауданында гектарына 10 центнер, және Тереңкөл ауданында гектарына 9,9 центнер. Картоптың ерте сорттары 0,9 мың гектар алқапта жиналды, жалпы түсім 24 мың тоннаны құрайды. Орташа өнімділік гектарына 265 центнер. Көкөніс 0,3 мың гектар алқапта жиналды, жалпы өнім 8,5 мың тоннаны құрады. Орташа өнімділік гектарына 256 центнер. Шаруалар егістік алқаптарында ғана емес, одан тыс аумақтарда еңбек етіп жатыр. Қазіргі таңда астықты сақтау үшін қоймаларды әзірлеу жұмыстары басталды. Павлодар облысының элеваторлары мен астық жинау пункттері 301 мың тоннадан астам дән қабылдауға әзір. Ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілердің меншігінде жалпы сыйымдылығы 890 мың тоннаны құрайтын 257 қойма бар. Нұрболат Абылайханұлы, дәнді дақылдары жинау науқаны толық қай кезде басталады? Құрметті Әбілқайыр Бақтыбайұлы, бізде 20 тамыздан бастап ғана алғашқы жұмыстар басталды. Толық түрде жүргізілетін жұмыс 1 қыркүйектен басталады. Ол үшін жана жағармаймен қамтамасыз ету, техникалардың дайындығы толықтай қамтамасыз етілген. Жақсы. Көкөністің қай көлемі қысқы сақтауға тапсырылады? Әбілқайыр Бақтыбайұлы, бізде енді картоп пен көкөністермен жалпы қамтамасыз етуге келетін болсақ, бізде картоп пен ішкі нарықты 7,5 есеге қамтамасыз етеміз, сәбізбен 11,4 есеге ішкі нарықты толықтай қамтамасыз етеміз. Биылғы жылы ауыл шаруашылық тауар өндірушілерімен 290 мың тоннаға картоп, 147 мың тоннаға жеміс көкөністерді осы мынау сақтау қоймаларына салынатын болады. Былтырғы тәжірибені еске алып, сондай меморандумға қол қою керек. Әрине, былай қарасақ, қазір осы көкөністің әрине ол өнімділігіне байланысты, бірақ дегенмен былтырғы жылдан кем болмау керек. Ол бір. Екіншіден, биыл сақтау қоймалардың көлемі неше мың тоннаға ұлғайды? Бар ма осындай көрсеткіштер? Биылғы жылы, Әбілқайыр Бақтыбайұлы, әрине бар. Мына инвестициялық жобалардың шеңберінде жалпы облыс бойынша 5 жеміс көкөніс сақтау қоймасы қолданысқа берілді. Жалпы көлемі 35 мың тоннаға. Бүгінгі күні біреуі қолданысқа берілді, төртеуі бойынша үнемі негізде мониторинг жүргізілуде, алдағы 1-2 айдың арасында қолданысқа берілетін болады. Соны қадағалап, бақылауға алсаңыз, неге десеңіз, бұр әрине ертең бізде осы көкөністің тапшылығы болмасын, сақтау мәселелері толық шешілсін.